Ертеде Сарыарқаның кең даласында ақ шаңқан киіз үй тіккен ел болыпты. Сол елде Тұмар деген ұл дүниеге келеді. Туғандақ алақаны жұдырықтай, көзінде от, жүрегінде қайрат бар екен. 7-ге келгендеме желмен жарысады, 12-ге жеткендеме тас көтереді, 15-ме тұлпар таңдайды. Тұмардың тұлпарын еле көк бөрі аталады. Жер тарпып тұрса жау жақын, құлағын қайшыласа қауіп бар деген сөз. Бір күні елге қаралы хабар жетеді. Қаратаудың ар жағынан Жалмауыз хан елдің малын айдап жерін басыпты. Райын, елім үшін жаным садаға, ондық деп Тұмар батыр жолға шығады. Бірінші сынақ қара тас. Тасты ақылмен аударып жол ашады. Екінші сынақтанды тасқын өзен. Көкбөрмен бірге секіріп өтеді. Үшінші сынақ дейді Жалмауыз хан. Күш емес, айла мен ерлік жеңеді. Ақыры Жалмауыз хан тізе бүгіп, еліңді қорғайтын батыр екенсіңір дейді. Елге тыныштық орнайды, далаға береке кіреді. Сол күннен бастап Тұмарды жұрт ел қорғаны ер Тұмар батыр деп атап кетеді. Ертегі осымен бітті. Ел аман, жұрт тыныш болсын.